Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз орысша айтқанда тещин язык деп аталатын салатты банкаға бірге жабамыз. Ол үшін бізге қызанақ, болгар бұрышы, ащы бұрыш, чеснок, пияз және ең бастысы баклажан керек. Алдымен қызып тұрған майда пиязымызды әбден қызарғанша қуырып аламыз да, оның үстіне ащы бұрыш пен чеснокты салып жарты сағаттай отта қайнатып аламыз. Одан кейін үкіштен өткізілген қызанағымызды салып, тағы да жарты сағаттай қайнатамыз. Дөңгелекше етіп туралған баклажанымызды бір ас қасық тұзға жақсылап араластырып қойып қоямыз. Тұзы сіңгеннен кейін баклажанды суға жуып аламыз да, майда әбден қызартып қуырып аламыз. Салатымызға мен 2 ас қасық тұз, 6 ас қасық қант қосамын және жаңағы қуырылған баклажанды салатқа қосып 45 минут және 1 сағат аралығында әбден жай отта әбден қайнатамыз. Дайын болар алдында кенза салып араластырамыз және банкаға жабамыз. Ас болсын, жасап көріңіз.